Ахан 1843 жылы қазіргі Көкшетау облысының Володаровка ауданында Қоскөл деген жерде туған. Шын аты Ақжігіт екен. Ата-анасы еркелетіп Ахан атандырып жіберген. 13 жасында әкесі Аханды діни мектепке оқуға берген. Бірақ ұғымтал, сергек ойлы бала дүмше молданың шалдыр шатпағына көнбей, оқуды тастап кеткен. Одан кейін Қызылжар қаласында Уәли дегеннің медресесінде 2-3 жылдай сабақ алған. Бұл мектептердегі оқуды хат тану үшін пайдаланғанмен, Ахан дін шарттарын еш уақытта орындамаған. Жасынан ән жырға үйір жас жігіт 16-17-ге келгеннен кейін ақ қолына домбыра алып, ән салып өлең шығарып айтқан. Маңына ақын, әнші, домбырашы, неше түрлі өнерлі жастарды жинап, серілік, салдық жолына түскен, ит жүгіртіп, құс салып, аңшылық құрған. Алғыр қыран құспен жүйрік атқа ие болған. Аханның осындай өзгеше өмірімен дархан мінезін, сырлы әнімен өткір сөзін сүйген халық оны сері атандырған. Aparaydan balga düşür